Ақтөбе облысында су тасқынан зардап шеккен ойыл және Ырғыз ауданында тұратын оқушылар аралық емтихан тапсырмайтын болды. 1135 оқушы қорытынды аттестаттаудан да босатылады. Қазір аталған білім беру мекемелерінде сабақ онлайн өтіп жатыр. Сондай-ақ, үйін су басқан отбасы балаларына қала сыртындағы лагерге тегін жолдама беріледі. Жалпы облыс бойынша 156 мың оқушыға жазға демалыс ұйымдастыру жоспарланған. Оларды 8 сауықтыру орталығы қабылдай. Шалғайдағы елді мекен жетіншектеріне арналған талант тур жобасы да қолға алынады. Су тасқынан зардап шеккен аудандардағы ауыл балаларын қалаға алып келіп, қаланың көрікті жерлерін аралатып, ойын сауық орындарында басқа да түрлі қызықты саяхаттар ұйымдастырылатын болады. Бұл мақсатқа да жергілікті бюджеттен қаражат қарастырылып отыр. Және сонымен бірге жанды сабақтар деп аталатында осы жазғы мезгілде жаңа жоба іске қосылады. 5000-ға жуық баланы облыстың, яғни туристік аймақтары деп аталады, киелі жерлерге саяхат ұйымдастырылатын болады.